Мә, иә, төсек жинап тастайық. Так, так, мына жақта зат қалмады. Енді Нубикке барып қайтайын мен. Кеше Нубиктің есегі өліп қалды, бір жіп алайын, керек болады қазір. Мен атым тез жүретін болды ма екен? Кеше жүгірттім мен оны, кеше жүгірттім осы үйді айналдырып бүйтіп. И кеше Нубиктің есегі өліп қалды, мен оған ат сатқызып қойдым. Міне тұр, мынау менікі. Бірінші оныкін апарып берейік и ананы үзе салайық. Менің атым тұр ғой да, атым тұра бер, қазір келіп алып кетемін. Так, мынаны жауып тастайын, мен атым шығып кетер. Нубикке барамыз енді. Так, Нубик, Нубикке барамыз қазір. Мә, мынаны, опа. Дауысы естіліп жатыр. Е, Нубик, Нубик, қалайсың, е? Жақсы, қожайын. Сіздің атыңыз өзгеріп кеткен ба? Е, жоқ, жоқ, Нубик, е, менің атым өзгермеді. Бұл саған ат, подарка. Кеше есегің өліп қалды ғой. Рахмет, қожайын. Иә. Рахмет, қожайын. Иә, е, Нубик, шықсай, бол тез. Қазір 30 болды. Ағызасам. Давай, бол. Ешкімге жаттым. Е, е, ана киімдерін киіп ал, кеше алма беріппін ғой мен саған, соларды алып ал. Иә, кеше алма бердім, киімдерім бар. Киімдерімді алып киіп. Қызыл алмадан қараны жеп алайыншы мынаны. Мә, бассейнге түсіп алу керек. Мынау сенікі кір су ғой мынау, е. Ах, солай ма? Иә. Ай, аяғым. Е, түспе, түспе, түспе. Тоқта. Нубик, түспе. Тоқта. Түспе, жүр. Жуыңыз. Уф, көтерін жуған болды. Жүр, Нубик. Ана қазір. Е, атыңды алып жүрші, атың. Ой, жоқ, тұра берсін, тұра берсін. Е, мынау қандай ат? Мынау қандай ат? Міне. Сенде қыз бар ғой. Мынаны байлап аламыз да. Кеше мен 64-та қыз тауып алдым. Қайдағы 64 қылыш? Міне, міне. Қумаш, анау қылыш емес қой. Е, қараңыз. Хуя, А, е, бетім. Хуя. Я, пус. Е, ай, жындысың ба Көрдің ба? сен? Анау қылыш емес. Көрдің бе? Сапалақпен пыс, пыс. Қылыш, міне, қара, е. Өте бермеңіз. Міне, міне, қылыш. Өте берме, өте Жүр, жүр, берме. жүр. Е, сен қылыш тасуды үйренуің керек ше. Е, жүр, саған қылыш тасуды үйретемін мен. Жарайды, Е, мына қожайын. жақтан сундукты алып ал. Қайдасыз? Мен төбедемін. Я бара жатырмын. Алып алайық мынаны. Мынау қыз ба? Иә. Қазір Жүр. қалтамда Бұл салып ойыншық, қойыппын. ойыншық қылыш бұл. Ойыншық қылыш, жүр. Нурик, мен саған бір зат көрсетуім керек ше бүгін. Кейіннен көрсетемін. Не көрсетесіз, тез көрсетіңіз. Мыналарды алып тастайықшы бірінші, Нурик. Мынандай Менде шөптерді қойып қайсы тұрсың. жоқ қой. Қайсы жоқ па, не? Иә. Давай, Жарайды. кейіннен ала салармыз, может. Үп, үп. Жүр. Ом, жасыл болмай кетті. Ура. В общем, давай алып тастайық мынаны. Енді, Нубик, үйді айналып не істеп тастадық қой. Тазалап. Шаршадың ба? Шаршадым. Болды. Е, Нубик, мен саған бір зат көрсет. Мынаны неге қойып қойдың? Мынаны сындырып қойыңызшы. Е, сындырма, Нубик. Е, Нубик, Ау, оян. Оян деймін. мынау не? Даусың неге ақырын шығып қалған сен? Мынау Алып кел ана қолымдағын. Е, Нубик, жынды. Керек жоқ олардың. Нубик, қара. Е, даусың шығарсайсың. Немене, Нубик, Не е? болды? Тамақ жемедің ба? Алма жеп алшы, ана алманы. Ах, Бар қарным ма ашып сенде? кетті. Бар ма? Мындай алма? Жоқ, менде балықтар бар. Мынау не? Наш, наш, жеп алшы. Жеттім, Ане, жеттім. артыңда. Е, мынаны қара, Болмайды. мынаны қара. Бәсе, вау. Бәсе, вау. Қара. Үшеуі де менікі ғой. Мынандай. Қара. Мына жақта не бар? Енді ары қарай жол жоқ енді. Е, мынау не? Е, сен жол ғой. Е, прикол. Е, Нубик, Нубик, берге. Е, Нубик, бұл жақ енді мен деп білесің ба, баяғыда сен сияқты нубик бір досым болған енді. Және соған мен осы жақта нелер үйреткем деп, садақ атуды, қылыштасуды. Бүгін неге ана қылышты берді деп ойлайсың? Саған үйретемін мен. Мына жақтан садақ ал, оқтар ал. Опа. И не ғой, Қазір. Сен қаншалықты оқ тигізсең, Соншалықты алмаз ба? Иә, одан да көп беремін мен саған. Қара. Дәлдеп Деп тұрып деп тигіземін. Дәлдеп тұрып тигізесің бүйтіп, опа деп. Опа деп. Тигіздім. Молодец. Опа деп тигізесің. Тигіздім. Опа деп. Тигіздім ба? Опа. Екеу, екі алмаз, бес алмаз. Жоқ, мен саған тигізе бер. Егер бестен Төрт. асса, мен саған 63 па, 64 па алмаз беремін. Төрт. Төрт те болды. Иә, енді қара, мына қылышыңды алшы Бес. Қолға ке, қылыштасамыз екеуміз. Бір, екі, Давай, опа, опа. Ай, ай. Ай, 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 ай. Давай, Мәссаған. Ай, ай, ай. Мәссаған, мәссаған. На, на. Мәссаған. На. Ай, иә. Ой, ой. Берге. На, Ай, на. кішкене. Э, ай, ай. Е, Нубик, Нубик, абайла кішкене. Ақырын, ақырын. Давай, давай, давай. Көзін сұм, көзін сұм. Ай, Нубик, болды, қой, болды, аяғымды ауыртып алдым. А, пипец. Аяғымды ауыртып алдым, Нубик. Қорқам, қорқам. А. Нубик, аяғымды ауыртып алдым, болды, қой. Давай. Е, мықты төбелесіп қалсың ғой сен ше. Молодец, оны үйреніп алдың енді. Сен садақ ата бер. Қазір мен қазір келем. Бір алмаз бересің. Нубик, жауып тастайық. Йо, жаңбыр жауып кетті, қараңғы түсіп кетті. Нубикті барып үйіне апару керек ше. Естас, Е, Нубик, қорқам. Далада қараңғы болып кетіпті, үйіңе қайт. Жүр, менің үйіме бүгін қон. Алмаз бер. Бүгін менің үйіме қон. Алмазың қайда? Алмаз бер. Жүр, жүр, жүр. Мынаны жауып кетейік. Осы біз жақта екеумізден басқа ешкім тұрмайды ше, иә? Иә. Мынаны жауып кет. Мынаны жауып кет. Мынаны қаза бас өзі. Окей, окей, мен. Оп, болды. Так. Нубик. Сағатты алып тасып кетме. Жоқ, ала бер өзіңе. Нубик, жүр. Бәсе. Нубик. Нубик, жүр. Мен үйімде ұйықтайсың. Сен мына төсекке барып жата тұр, қазір келемін мен. Так, достар, оған алмазын берейінші. Алмаз берейік оған. Так, алмаз беремін. Алмаз бермейді анау. Е, Нубик, Алмаз бермедің ғой. Е, мә. На. Мама, алмаз. Е, ертең тағы бір тигізсем, біреу берсін кейін. Иә, иә. Иә, иә, Нубик, ұйықта, давай. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Давай, давай, Нубик. Қайырлы түн.